Сәлем, достар! Бүгін біз Майнкрафттың ішіндегі бір қызықты ойынды ойнаймыз. Бұл ойында біздің түріміз блок болып, бізге тығылуымыз керек. Бізде мынау карта болады. Мына жерде тек қана 4 түрлі блок таңдау керек. Біреуін таңдау керек. Мен мынаны таңдайын. Ойын басталды. Мен жақсы жерді тауып жалғастырайын. Достар, мен мына жерде жүріп, тек қана мынау жақсы жерді таптым. Басқа жақсы жерлерді таппадым, бірақ жоқ. Мынау жақсы жер, өте жақсы жер. Мына жерде барлық уақытын күтейін. Мына жерде болайын. Бірақ скучно кішкене мына жерде тығылуға, өте жақсы жерде. Сол үшін мен кішкене охотниктарды көрейін және кішкене ұрайын охотниктарды. Қазір бізге қылыш беру керек, содан кейін мен оларды ұрайын. Қараңдар, мына жерде әртүрлі эмоциялар бар. Қараңдар, мен мынау эмоцияны таңдайын. Қараңдар, өте қызықты. Бізге енді қылыш беріп, енді охотниктарды кішкене ұрға болады. Қазір ұрайын бір рет. Жарайды, басқа жерден. Бұл қай жерде өзі? Табайын бір охотникті. Достар, мен охотникті таптым, бірақ ана жерге екіншісі келді. Қазір ұрайын бір рет. Жоқ, ол мені байқады. Мынау тағы шықты. Қазір табады ғой, табады ғой. Қазір өзінің өте жақсы жерге тығылайын. Мына жерге даже. О, жақсы, мынау жақсырақ. Тағы мына жерде бәрін күтейін. Мына жерде, о, менде мынау зарядилось. Бір рет охотниктен ұрайын. Ұрдым, ұрдым, екі рет даже. Қазір ол маған ол құлады просто как нубик. Нубик сияқты құлады ол. Мен кішкене мына жерде болайын, қорғайын өзімді. Достар, мына жерде бір охотник жалғыз тұр. Мен оны ұрайыншы. Бір рет даже жоқ, өлтірейін. Жоқ, ол мені бір рет ұрды. 3 рет ұрып мені өлтіреді. Ол, ай-ай-ай, 4 рет. Блин, өлтірді мені жадина. Бірақ мен өзім бірінші бастаған. Жарайды, енді охотникпен көрейік, ойнайық. Мына жерде бір блок шарикті, эмоцияны шақырды. Қайда ол? Мына жерде қазір қарайық. Листва бар ма? Жоқ, листва жоқ. Мынау ғой. Қандай, е? Мына жерде ме? Жоқ, мына жерде. Вот ол. О, хоть біреуін өлтірдім. Мүмкін бір орында аламын. Екінші ойын басталды. Енді мен қарбыз блогын таңдадым. Мына жерде, о, көп орын, қарбызға көп орын бар екен. О, тағы мына жерде. О, мына жерде қазір жоқ. Мына жерде жақсы жер. Мына уақытта ой жоқ. Охотник мына жерде жоқ. Мына уақытта енді бір эмоцияны запускать етейік. Эмоция сплю деген эмоция запускать етейік. Охотник кірмеді ме? Егер ол кірсе, мені өлтіреді ол. А, жоқ, жоқ, жоқ. Кет ана жерден, кет мына жерден. Кет мына жерден. Фух. Жоқ, мына жерде өте көп охотник жүр. Мен басқа жерге тығылайын. А, маған, мен бір охотник жүр. Ол артында. Я, бұл охотник. Қазір мына жерге амбарға мынау кірейін. О, қараңдар. Лестницамен оны қазір лақтырайыншы. А, жоқ. А, вот ол. Қазір мені өлтіреді ол. Уф. Қайда ол барады екен? Ол мына жерге бара алмайды. А, ой, жоқ. Ай, жоқ. Фу. Енді мына жерде екі охотник. Все, мен қашайыншы мына жерден. Фу. Қазір ол мені өлтіреді, капец. Бір жерге тығылу керек, срочно. Блин, ол артымда жүр. Бізге меч, қылыш беріпті. Қазір ұрайын ба оны бір рет? Ұрдым. Ай, ол да мені ұрды. Ай, өлтірді мені. Енді мен охотникпен ойнайын. Қазір бір неше? Бір қарбыз бар. Мынау, мынау. И және қараңдаршы. Мына жерде мынау сундук не қылып жүр? Ха, оны таптым мен. Біреуін өлтірдім. Енді тағы мынандай блоктар қалайлы. Амбарда қалай қарайын? Амбарда қалай қарайын? Мына жерде жоқ па? Тағы мынадай блок. Мына жерде қайда мынау блоктар? А, мынау блок. Мынау блок. Мен оны ұстай аламын. Мен оны ұстай аламын. Бірақ 3 рет ұру керек. Блин, менде энергия бітіп қалды. Қазір былай ұрайын да. Соңғы рет екінші охотникті таптым. А, мынау кісі оны добил. Кішкене жизнь қалғанда ода, ол оны өлтірді. Қандай тағы күшті жерлер бар? Тағы қарбыз бар ма? Қарбыз енді жоқ. А, бидай. Мынау, а, бидай блогы бар. О, аны таптым. Сразу же. Бірде таптым. Лезде таптым. Енді тағы не бар? Енді 2 блок қана. Қайда екен олар? Қазір табайық. Достар, мен оны таба алмадым, өйткені мынау картада көп сенамен, бұл көп сенамен жер бар. Сол үшін мен жеңілдім. Бір ғана адам қалды. Ой, 2 ғана адам қалды. О, мен бірақ мына жерде бармын. Қараңдар. Мына мен аяқтаймын. Қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңдар.